Сәлеметсіздер ме? Менің атым Байменова Құралай. Мен ақылды жүйелер мен жасанды интеллект институтында PR менеджер болып істеймін. Бұл біздің COVID-19 симулятор туралы үшінші бейне ролигіміз. Бұған дейін біз ISA YouTube каналына екі видео жариялағанбыз. Біріншісінде біз Қытайдың Diamond Princess кемесінің және Ломбардияның жағдайларын мұқият зерттеуін негізінде жобаның мақсаттары мен болжамдары туралы түйін келтірдік. Екіншісінде COVID-19 симуляторын қалай пайдалану керек екенін көрсеттік. Сонымен қатар біз Қазақстан Республикасында 2020 жылдың 1 наурызынан бастап COVID-19 таралауын симуляциясын жасадық. Ал бұл видеода біз алдымен біздің жобаның қысқаша түйіндемесін ұсынып, содан кейін дағдарыс кезінде көмектесу үшін біздің симуляциядан алынған нәтижелерді талқылаймыз. Дағдарыс кезінде көмек көрсету үшін Назарбаев университетінің ISAE командасы әлемдік тәжірибе негізінде стохастикалық эпидемиялық симуляторды әзірлеп және Қазақстан Республикасына арнап бейімдеді. Атап айтқанда, симулятор Қазақстанда COVID-19 тарату динамикасын болжау және сол арқылы үкіметтің саясаткерлерге әзірлеу туралы ақпарат беру үшін халықтың тығыздығынан бастап және денсаулық сақтау мүмкіндіктеріне дейін нақты деректерді пайдаланады. Біз Қазақстанды 17 байланысты тораптардан 14 облыс және республикалық маңызы бар 3 қала тұратын баған түрінде модельдейміз. Онда әрбір торап арасындағы әуе, теміржол және автомобиль байланыстарына негізделген жеке эпидемиологиялық модельді орындайды. Біз сондай-ақ әртүрлі географиялық аймақтар арасында аурудың таралауын модельдейміз. Біріншіден, шатастырмау үшін кейбір анықтамалар жасайық. Симулятор бұл операторға сынақтар жағдайында нақты жұмыстау болуы мүмкін, құбылыстарды елестетуге немесе суреттеуге мүмкіндік беретін жүйе немесе бағдарлама. Визуализатор компьютер экранында берілген дайын деректер жиынтығын көрсететін бағдарлама. Мысалы, осы уақытқа дейін COVID-19 туындаған жұқтырғандардың немесе өлімдердің күн сайынғы саны. Біздің бағдарлама визуализацияның кең мүмкіндіктеріне ие симулятор. Толық бейне осы YouTube арнасында бар, ал біздің бастапқы код GitHub сайтында орналастырылған. Біз Италиядағы COVID-19 эпицентрі болып табылатын Ломбардия індетін мұқият зерттеу арқылы үлгілеу бойынша біздің жұмысымызды бастадық. Және осының негізінде біз тораптық үлгілеу жасай бастадық. Егер біз симуляция жасайтын болсақ, және егер біздің моделіміз Ломбардияға ағымдағы рекордтық өлім жітімді дұрыс болжайтын болса, онда біздің моделіміз жақсы деп айта аламыз. Және моделімізді қолда бар деректерге сәйкес пайдалана аламыз деп айтуға болады. Егер біздің модель келесі аптада болжамды дәлдігін көрсетсе, негізінен бізде нақты деректер жоқ болашақ жағдайлар үшін, онда біз жақсы модель және жақсы симулятор бар деп айта аламыз. Ломбардиядағы COVID-19 індетін модельдеу үшін біз 2016 жылы ұсынылған жұмысымыздың негізінде симулятор құрдық. Бұл негізінен 4 күйден тұратын стохастикалық SEIR эпидемиялық моделі. Сезімтал, әсер етуге бейім, жұқтырылған және иммунизацияланған. Сондай-ақ әртүрлі күйлер арасындағы ауысу ықтималдықтарға негізделген стохастикалық модель. Ең басында біз сезімтал және әсер етуге бейімдердің шамалы санынан бастаймыз. Содан кейін сезімтал адамдар әсер етуге бейім жағдайына көшеді, немесе олар вакцинация жағдайына көшуі мүмкін. Біз вакцина COVID-19 үшін әлі қол жетімді емес екенін жақсы білеміз. Бірақ біз өте оптимистік адамыз. Біз бір күні вакцина болады деп сенеміз, сондықтан біз осы вакцинаны біздің модельге қосыптық. Осылайша бұл жағдайда вакцинация жоқ болғандықтан, сезімталдықтан біз әсер етуге бейім күйге көше аламыз.
Әсер етуге бейім күйде симуляциялық модель 5 күн инкубациялық кезеңді үлгілейді. Осы инкубациялық кезең ішінде адамдар карантинге орналастырылуы мүмкін, және олар карантинде болғанда, олар жай ғана ауруды аз ықтималдықпен таратады. Әсер етуге бейім күйден адамдар жұқтыру күйіне көшеді. Бұл жұқтырылған күйде біз алдымен осы жеңіл немесе симптомсыз инфекцияны көреміз. Және карантиннен оқшауланған деп аталатын субкүйге көшеміз. Сондықтан, егер адам карантинде болса, және бұл адамның COVID-19 бар екенін білсек, біз оған басқалармен қарым-қатынасқа түсуге мүмкіндік бермейміз. Және ол оқшауланған күйде болады. Бірақ көбінесе ол жай ғана симптоматикалық немесе симптомсыз болады. Осы екі жұқтырылған және оқшауланған күйлердің ішінен біз жай ғана қатты жұқтырылған күйге көшуіміз мүмкін. 14 күн өткеннен кейін адам осы қатты жұқтырылған күйде қайтыс болуы мүмкін. Біз өлім жітімнің екі түрлі деңгейін модельдейміз. Өлім жітімнің осы деңгейінің бірі, ол неғұрлым төмен болып табылады. Сонда аурухананың өткізу қабілеті артпайды. Өлім жетімінің екінші деңгейі аурухананың өткізу қабілеті ұлғайған кезде жоғары болып табылады. Біз Қазақстандағы ауруханалардың осы қуатын табу үшін ашық көздерден алынған деректерді пайдаландық. Бұдан басқа барлық осы жұқтырғандар оқшауланған және қатты жұқтырғандар күйлерінің индивидуумдары иммунизацияланған күйде көшуі мүмкін. Сондай-ақ олар жай ғана сезімтал күйге оралуы мүмкін. Қазіргі уақытта халықтың қай пайызы қалпына келтіру иммунизациясына ауысатынын білмейміз. Бірақ біз бұл неғұрлым жоғары көрсеткіш болады деп үміттендік. Негізінде вакцинация жүргізгеннен кейін және иммунизация мен осы иммунизацияланған блокта халықтың жоғары пайызын қамтитын болсақ, сонда бізде иммунитет болады. Біз Ломбардияны үлгілеу нәтижелерін көргенде, модель бар деректерге сәйкес келетінін түсінеміз. Әсіресе, күн сайын өлім саны өсіп келеді екендігін. Тиісінше эпидемия маусым айына дейін ұзаруы мүмкін. Ал Ломбардиядағы өлім саны осы үлгіге сүйенетін болсақ, 15 мың адамға жетуі мүмкін екенін көріп отырмыз. Біз Ломбардия моделін эпидемия кезінде қазақстандық түйіндерді үлгілеу үшін базалық желі ретінде пайдаланатын боламыз. Шаралар әдетте нақты әкімшілік аудандарға қатысты қабылданады. Мысалы, ел аймақтары арасындағы немесе олардың арасындағы қозғалысты шектеу. Бұл аудандар өзара темір және автомобиль жолдары желісімен қосылған. Эпидемия әдетте басқа елден импорттаған ауру түйіндерде басталады да, аудандар арасында тасымалдаумен басқа аудандарға таратылады. Әдетте ауруханалардың халық үшін сыйымдылығы және әр ауданның көлік байланыстары туралы статистикалық деректер бар. Сондықтан елді кездейсоқ байланысқан тораптардан тұратын баған арқылы құттауға болады. Біз осы тәсілді біздің үлгілеудің әр түрлі аудандар арасында халықтың қозғалысын модельдеу үшін пайдаланамыз. Біз әр түрлі аймақтар арасында күнделікті әуе, темір жол және автомобиль қатынасы туралы ашық көздерден деректерді жинадық, және бұл ақпаратты күнделікті өтпе матрицасына біріктірдік. Біздің симуляциямызда біз әрбір тарату үшін торап халқын ерікті түрде таңдаймыз. Мысалы, күн сайын Алматыдан Нұр-Сұлтанға 1042 адам келеді деп болжаймыз. Алматы халқы шамамен 2 миллион адамды құрайды. Егер біздің 15 мың жұқтырғымыз Алматыда болса, біз орташа есеппен алғанда Алматыдан Нұр-Сұлтанға 8-ге жуық жұқтырғандар санын күтеміз.
Егер COVID-19 ауруының орташа ұзақтығы 19 күн болса, инкубациясы 5 күні және жұқтырудың кезеңі 14 күні, онда қайтыс болған алғашқы адам ауруды 2020 жылдың 7 наурызында Қазақстанда жұқтырып алды. Ломбардияда өлімнің алғашқы жағдайлары Қытайдан COVID-19 әкелінгеннен кейін шамамен 33 күн өткеннен кейін тіркелген. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларының 2020 жылдың 22 наурызынан бастап оқшаулауына қарамастан басқа аудандарда да COVID-19 жағдайлары бар, бірақ олар расталған жағдайларға дейін бақылана алмайды. Сондықтан бірінші, екінші және үшінші ақпаратты біріктіре отырып, біз үлгілеуде 2020 жылдың 1 наурызына дейін Алматы және Нұр-Сұлтан қалаларында 10 байланысушы тұлға болды деп болжаймыз. Сондықтан біз симуляциямыз үшін бірінші басталатын күнді 2020 жылдың 1 наурызды аламыз. Ломбардия және Қазақстан жағдайын салыстырайық. Ломбардияда COVID-19 өңірге 2020 жылдың 21 қаңтарында келуі болжануда. Бірінші маңызды шара 2020 жылдың 2 наурызында қабылданды және бірінші жағдай мен жауапты шара арасындағы кідіріс 39 күнді құрайды. Қазақстанға келетін болса, біздің жолымыз болды. Біз COVID-19 Қазақстанға 2020 жылдың 1 наурызында келуді болжадық. Бірінші шара 12 күннен кейін 2020 жылдың 13 наурызында қабылданды және онда өте кешігу болған жоқ. Біздің ойымызша, осы жағдайда тез шара қабылдау және Қазақстанға COVID-19 кеш келу қазіргі уақытта аурудың көп жағдайлары жоқ екеніне себептер болып табылады. Бұл біздің симулятордың көрнекі интерфейсі. Сол жақта біздің графикалық модуль бар. Ол тек қана әсерге ұшырағандар, жұқтырғандар, қатты жұқтырғандар, карантинге орналастырылғандар, аймақ үшін иммунизацияланғандар және қайтыс болғандарды және ашылмалы мәзірден таңдап алынғандар санын көрсетеді. Ал оң жақта тек қана эпидемияның түрлі аудандардағы қарқынын көрсетеді. Қазақстанның интерактивті картасы бар. Сіз курсорды ауданның үстіне қойсаңыз, онда бізде статистикалық тақта бар. Ол тек қана нақты аудан, сондай-ақ бүкіл Қазақстан бойынша статистиканы көрсетеді. Бастау күні және ағымдағы симуляция күні осы визуалды интерфейсте көрсетіледі. Симуляторды басқару интерфейсі пайдаланушыға әрбір аудан үшін параметрлерді таңдауға аурудың инкубациялық кезеңі немесе аурудың жұқпалы кезеңі сияқты жаһандық параметрлерді таңдауға мүмкіндік береді. Біз сондай-ақ үлгілеудің басталу күнін белгілей аламыз. Сонымен қатар өтпе матрицалары қосылуы мүмкін. Өтпе матрицаларының әртүрлі элементтері осы матрицаны өзгерту мәзірдің көмегімен қосылуы және өшірілуі мүмкін. Модельдеуді іске қосар алдында біз алдымен модельдеудің толық сценарийін жасаймыз. Модельдеудің сценарийінде біз бүгінгі күнге дейін мемлекет қабылдаған барлық түрлі шешімдерді суреттейміз. Содан кейін түрлі шешімдерге негізделген түрлі траекторияларды модельдейміз. Мысалы, осы симуляцияда біз Қазақстанда не болып жатқанын суреттейміз. Содан кейін 2020 жылдың 20 мамырында Қазақстан өзінің барлық аудандары мен қалаларын ашады деп болжап отырмыз. Яғни азаматтар үйреншікті тұрмыс қалпына қайта оралады. Және біз осы болжамдарға негізделе отырып, модельдің қалай дамуын көреміз. Біздің 2020 жылдың 31 наурыз модельдеу нәтижелеріне шолу жасайық. Бұл жағдайда біздің үлгілеу бүкіл Қазақстан бойынша 2 өлімді болжайды. Жалпы ел бойынша жұқтырғандардың саны 1100-ге дейін жуық адамды құрайды. Әрине, бұл инфекция жұқтырғандарға
әйгіленбеген жағдайлар да жатады. Қатты жұқтырғандардың саны 70-ге жуықты құрайды. Қазір індет жұққан адамдардың саны арттыруда. Ол әлі де өсіп келеді. Бірақ барлық өсу қарқыны Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларының оқшаулануы және адамдардың үйде отыруы сияқты мемлекеттік шешімдерімен жұққан адамдардың саны азаюы мүмкін. Біз 2020 жылғы 10 мамырдағы үлгілеу нәтижелеріне қарасақ, барлық қазіргі шаралардың сақталғаны және азаматтардың әлеуметтік оқшаулаудың қатаң жағдайында өмір сүретіні болса, бұл жағдайда Қазақстанда 24 өлім бар екенін көріп отырмыз. Және індет өкінішке орай әлі де жалғасуда, бірақ ол экспоненциалды емес өсіп келеді. Мүмкін баяу өледі. Болашақ өзгеріс осындай болатынын, не болмайтынын болжау қиын. Себебі біз нақты бета параметрлерді білмейміз. Біз кейбір болжамдар мен сынамаларға, сондай ақ алдыңғы симуляциялардағы қателердің параметрлерін аяқтауға негізделе отырып осы бета параметрлерді жасаймыз. Ал бұл 4 аптадан кейін. Біз 20 мамыр күні барлық шаралар жойылады деп болжаймыз. Азаматтар үйреншікті тұрмыс қалпы қайта оралады және қалаған жерлеріне саяхатқа шыға алады. Біз алдымен сары сызыққа қарасаңыз, байланысушы тұлға санының экспоненциалды өсуін, содан кейін жұқтырғандар санының экспоненциалды өсуін көреміз. 2020 жылдың 18 маусымында осы шаралар әлсіреген соң 4 аптадан кейін біз 1085 өлімге ие болдық. Бұл шаралар әлсіреген жағдайда COVID-19 індетінің нақты қаупі. Бұл ауру өте жұқпалы болғандықтан, ол қайтадан өте тез тарала алады. Сондықтан біз одан әрі не істейміз? Дәл қазір бізде енгізілген параметрлердің негізінде індеттің болашақ траекториясын модельдеуге қабілеті және көптеген еркіндік дәрежесі бар, өте қабілетті симулятор бар. Және біз оны салдарды жұмсарту мен бөлудің түрлі стратегияларын модельдеуде қолданатын боламыз. Осы стратегиялар бойынша біздің алғашқы бейнероликтер 2 күннен кейін жарияланады.